сәлем баршаңызға менің арнама қош келдіңіздер бүгін сіз білмейтін қызықтар арнасында пайдалы ақпарат төгілген ыдыстан неге ас ішпеу керек екен соны айтатын боламын дастархан басында кеседегі шай, немесе су қандай да бір себеппен төгіліп кетсе түбінде қалған қалдығын ішпейді ондай кезде шайды жаналап, қайта құяды себебі шайтан адамның несібесін қызғанады екен ол дастархан басында адамдардың әрбір іс қимылын аңдып отырады адам аңдамай қалған сәтте қолындағы ыдысты қағып жібереді төгілген шай шайтанның несібесі деп саналады сондықтан шәй сусын қолдан төгіліп қалған кезде оны жанартып, қайтадан құйып ішу керек екен егер ақпарат пайда болса видеоға лайк басып менің арнама тіркеліп қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар барлықтарыңызға сәттілік